Қазақстан халқының денсаулық көрсеткіштері жақсарып келеді. Мәселен, денсаулық сақтау министрі Ажар Гинеяттың дерегінше, биыл 9 айда өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда жалпы өлім-жітімнің төмендеуі 30%-ке жуықтаған. Бұл реттегі елдегі оң үрдісті халықаралық рейтингтер де дәлелдеп отыр. Тек соңғы 2 жылда ғана Біріккен Ұлттар Ұйымының тұрақты даму мақсаттарының бағалауы бойынша Қазақстанның өз орнын бірден 6 позицияға жақсартқаны байқалады. 193 мемлекеттің арасында қазір біз 59-шы орынға көтерілдік. Сенаттағы үкімет сағатында Ажар Гинеят ана мен бала денсаулығын қорғауға бағытталған шараларға да тоқталды. Айтуынша, елімізде әлемдік стандарттарға сәйкес келетін 11 заманауи перинаталдық орталықтың құрылысы жоспарланған. Биыл балалар мен жүкті әйелдерді, оның ішінде қауіп тобындағы балаларды зерттеп қарау, оларға консультация беру үшін пренатальдық ультрадыбыстық скринингтер жүргізіп жатыр. Сондай ақ осы дамуында кемістігі олардың туындау қауіпі бар 3 жасқа дейін балаларға арналған ерте араласу орталықтары ашылып жатыр. Биыл Алматы мен Шығыс Қазақстан облысында ашылды. Келесі жылы 10 мыңнан астам баланы қамтитын 13 орталық ашу жоспарлануда.